Қазақстанның армиясы ықшам, мобилді және соғысқа қабілетті. Қорғаныс министрлігі алқасының кеңейтілген отырысында мемлекет басшысы осындай пайымды ойға қондырды. Жаһандық ахуалдан жаңа міндеттер туындап отырғанын айтты. Соған орай, басқару жүйесін жаңғырту жөнінде тапсырмалар жүктеді. Президент сонымен қатар ұлттық ұланның да қазіргі жағдайымен танысты. Дастан Сейілханұлы жалғастырады. Қазақстан қарулы күштері қауқарлы қазір. Қорғаныс министрлігі алқасының кеңейтілген отырысына қатысқан мемлекет басшысы әуелгі сөзін осылай бастады. Қасым Жомарт Тоқаев бұл саланың бірте өрістеп жатқанын айтты. Бірақ кем-кетігі де бар. Президент соларды тізіп берді. Совершенствование системы управления. Басқару жүйесін дамыту керек. Жедел шешім қабылдап, тез әрекет етуді үйрену қажет. Салаға цифрлық технологияларды жаппай енгізіп, жаңа жүйемен жұмыс істеуге дағдылану керек. Өздігімен шешім қабылдай алатын жауынгерлердің буынын қалыптастыру да маңызды міндеттердің бірі. Әскери сала жанданып, жаңаруы қажет. Мемлекет басшысы сап түзеген сарбаздар машықтарын жетілдіріп, жаңа жабдықтарды қолдана білу керек деді. Повышение боевого потенциала. Жаңа әдіс-тәсілдерді қолдану арқылы әскери әлеуетті арттыру керек. Қазақстан қарулы күштері жаңа әскери техникалармен жабдықталуы тиіс. Сап түзеген сарбаздар оларды аз уақыттан меңгеріп, ұдайы дамып отыру қажет. Әскери салаға ынтық жастардың санын көбейту де президент жүктеген міндеттің бірі. Қасым Жомарт Тоқаев физика-математика бағытын тереңдетіп оқытатын мектептерде смарт сарбаз үйірмесін ашуды ұсынды. Совершенствование подготовки военных кадров. Әскери оқу орындарында тәлім алған түлектер күштік құрылымдарды басқару қабілетіне ие болу қажет. Елімізде жаратылыстану бағытын тереңдетіп оқытатын мектептерде смарт сарбаз үйірмесін ашуды ұсынамын. Қазақ сарбаздары бітімгершілік миссияларына жиі қатысып тұрады. Қасым Жомарт Тоқаев бұл үрдісті үзбей жалғастыру керек деді. Одан бөлек әскери салаға бөлініп жатқан қомақты қаражатты мұқият жұмсауды тапсырды. Президент ел қазынасынан бөлінген әрбір қаржы қатаң бақыланады деді. Несмотря на сложные экономические условия, қаржы дағдарысына қарамастан ел қазынасынан қорғаныс саласына қомақты қаражат бөлініп жатыр. Әскери бюджет халықтың ақшасы екенін ұмытпау керек. Сондықтан ысырапшылдыққа жол беруге болмайды. Қорғаныс министрлігі мемлекеттік сатып алу кезінде және қару-жарақтарды алатын кезде бюджет қаржысын ұқыпты жұмсауы қажет. Бақылау қатаң болады. Әскери тәртіпті күшейту де бұл салаға жауаптылардың қаперінде болу керек. Қасым Жомарт Тоқаев елдің қорғанысы мығым болу үшін сарбаздардың әлеуметтік жағдайы жақсы болуы қажет деді. Сондықтан үкіметке іргесі шатқаяқтаған үйлерде тұрып жатқан жауынгерлердің мәселесін дереу шешуді тапсырды. Государством принимаются необходимые меры. Әскери қызметкерлердің әлеуметтік жағдайын жақсарту мәселесі назардан тыс қалмайды. Мемлекет оларды баспанамен қамту, отбасы мүшелеріне қаржылай көмек көрсету үрдісін жалғастыра береді. Дегенмен, гарнизондағы үйлердің кейбірі адам тұрғысыз күйде. Оларды жаңарту мәселесін қаперге алу керек. Бұл жайтқа көз жұма қарауға болмайды. Жауынгерлердің тұрмысын тіктеу жайы президент қатысқан кезекті отырыста да сөз болды. Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық ұланға қарасты әскери бөлімге барып, ондағы атқарылып жатқан жобалармен танысты. Мемлекет басшысы ұлттық ұлан ел қорғаны деді. Бұл жұртқа жатталып қалған жадағай сөз емес, шын туайтын да солай. Қоғамдағы тәртіпті де солар күзетеді, қапыда апат бола қалса, араша түсуге бірінші болып солар ұмтылады. Сондықтан Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық ұлан сарбаздарының ипотекалық қарыздары мемлекет тарапынан өтеледі деді. Ол үшін үкіметке арнайы тапсырма берді. Отдельный вопрос – кредиторская задолженность, особенно по жилищным выплатам. Кредиторлық қарыздар әсіресе баспанаға төлем. Өз алдына жеке мәселе. Үкімет осы қарыздарды толық өтеу бойынша түпкілікті шара қабылдауы қажет. Әскерилердің әлеуметтік мәселесі туралы сөз жүзінде айтылып, іс жүзінде тиісті міндеттемелердің орындалмауына жол берілмеу керек. Қазір ұлттық ұлан сапында 30 мыңнан аса сарбаз бар. Олар еліміздегі 11 стратегиялық және 3 бірдей маңызды мемлекеттік нысанды күзетеді. Ел тыныштығын сақтауға күніне 5 мыңнан аса жауынгер жұмылады. Олар басқа күштік құрылымдармен де иін тірестіре алады. Ауыр жүкті арқалап жүрген осы жасақты дамыту үшін мемлекет басшысы Алматыда арнайы бригада құрылады деді. Президент тапсырмасын орындау кезек күттірмеуі керек. Дастан Сейілханұлы, президент телерадио кешенінің көмегімен 7 күн.